Бүгін Елорда әкімі Әділбек Жақсыбеков Астана Экспо 2017 құрылыс алаңында мердігерлік ұйымдар мен инвестициялық компаниялардың басшыларымен көшпелі кеңес өткізді. Халықаралық мамандандырылған көрме нысандарын аралай келе басқарманың жаңа төрағасы жауапты тұлғаларға құрылысты уақытылы қаржыландыру қажеттігін айтып, бұл нысандардың кейін пайдалануға жарайтындай етіп салынуы тиіс екенін ескертті. Аумағы 174 гектарды құрайтын болашақ экспо алаңында Қазақстанның басты павильоны, конгресс орталық, амфитеатр, халықаралық павильондар, сауда, ойын-сауық орталықтары, тұрғын үй кешендері, қонақ үйлер және басқа да әлеуметтік мақсаттағы ғимараттар бой көтермек.